Кенияның солтүстігінде жол бойында бұталар мен ешкі мен қойдың қаңқаларын кездестіруге болады. Бұл жойқын тасқын судың салдары. Мұнда бірнеше ондаған жылдар бойы мұндай апат тіркелмеп еді. Өткен аптада аудандардың бірінде малшылар 20 мыңға жуық мал басын жоғалтты. Нөсер жаңбыр көп су әкелді. Сонымен бірге бұрын соңды болмаған ауа райы да салқындап екпіні қатты жел тіркелді. Малшылар өздерінің жануарларына ешқандай жолмен көмектесе алмайтындықтарын айтып налиды. Гуйо Гуфу есімді азамат 350 ешкісінен айырған. Бұл ешкілер менің өмір сүруімнің жалғыз құралы еді. Менде әлі түйе бар, бірақ олардың қайда екенін білмеймін. Тіреме жоқ па, ол жағы маған белгісіз. Марсабит округының кейбір аймақтарында күніне шамамен 90 миллиметр жауын шашын түсті. Бұл Кенияның метеорологиялық бюросы өте көп жауын шашын деп санайтын көрсеткіштен екі есеге артып түскен. Соңғы рет мұндай нөсер 24 жыл бұрын, яғни 1998 жылы тіркеліпті. Су тасқыны алдында өткен жылдың қазан желтоқсан айларында жалғасқан қатты құрғақшылық себеп болды. Соның кесірінен жер жарылып жануарларды тамақтандыратын азық болмапты. Аштықтан қырылған жануарлар енді су тасқынынан қырылды. Кенияның солтүстігі мен шығысында мал шаруашылығы азаматтардың табыстау отырған негізгі көзі. Үш маусым қатарынан бұл өңірде бір тамшы жаңбыр жаумапты. Сарапшылардың айтуынша, климаттың өзгеруінің салдарынан бұл аймақта әлі де төтенше жағдай режимі орнап, ауа райы сан құбылатын көрінеді. Германия пандемия кезінде алғаш рет тәулігіне 200 мың COVID-19 жағдайының шегінен асып кетті. Науқастардың көбі 27 қаңтарда тіркелді. Бұл жағдайда өлімнің күнделікті санында азайыпты. Соңғы аптада аурушаңдықтың көрсеткіші 100 мың адамға шаққанды 1017 жағдайды құрап отыр. Бір апта бұрынғы жағдаймен салыстыратын болсақ 76 жағдайға көп. Антирекорд Германияда індет басталғаннан 2 жыл өткен соң тіркелді. Инфекцияның алғашқы жағдайы Бавариядағы Вейбастық қызметкерлері анықтады. Мюнхендегі аурухана алдымен COVID пациенттерін қабылдайды. Дәрігерлер коронавирус олар үшін жаңа мүлдем бейтаныс ауру болған есіне алады. Екі жыл бұрын біз науқаста өкпе инфекциясын тапқанымызға таң қалдық. Дәл сол кезде біз қарапайым суық емес, бірақ одан ауыр дерт екен, өлімге әкеліп соғу мүмкін екен білмедік. Дәрігерлер пандемияның ең жаман кезеңдері артта қалды деп санайды. Әрине, біз қызметкерлер үшін алаңдадық. Қаржыландыру туралы аурухана жұмыс істей ме деп те алаңдадық. Көтерілумен құлдырауды да бастан кештік. Қазір көп адам шаршаңқы кезеңде өмір сүріп жатыр, бірақ сонымен бірге бұл соңғы толқын болуы мүмкін және жақында аяқталады деген үміт бар. Осы аптада Бонгенстагта міндетті түрде COVID-19 вакцинасын енгізу керек пе жоқ па деген алдын ала талқылаулар өтуде. Канцлер Олаф Шольц барлық ересектер екпе салдыру керек деп есептейді. Алайда коалициялық үкіметте пікір қақ жарылды. Соңғы шешім наурыз айында қабылдануы тиіс. Калькутта Үндістандағы трамвайлар әлі жүретін жалғыз қала. Бірақ бұл көлік ешқайда кетпейді. Ол мейрамханаға айналды және ол жергілікті көрнекті орындардың бірі. Салонға бірнеше үстел қойылды, ал жүргізушінің мүсіні штурвалдың алдында қатып қалды. Мейрамханада үнемі келушілер бар. Бұл трамвай мейрамханасының ең жақсы жағы бұл балалық шахтурал естеліктер. Трамвайлардың қалада қалай жүргені әлі есімізде. Бәрі қайтып келетін сияқты. Трамвайлар 1902 жылы Калькуттада британдық билік дәуірінде іске қосылды. Бұрын қала тұрғындарының көпшілігі бұл көлікті күн сайын пайдаланатын. Бірақ автобустар, метро мен жеке көліктер біртіндеп трамвайларды ығыстыра бастады. Қазір олардың өзінде жол инфрақұрылымы жақсы сәйкес келмейді. Өйткені олар өте үлкен және баяу жүреді. Қазір Калькуттада тек 6 трамвай желісі жұмыс істейді. 80 жыл бұрын олардың саны 37-ні құрады. Еуропалық одақ дүниежүзілік сауда ұйымына Қытайға шағым түсірді. Олардың пікірінше, Пекин Литваға қатысты сауда дискриминациясымен айналысады. Бұл блоктың бірыңғай нарығына қауіп төндіреді. Вильнюс Тайванмен байланысты нығайтқаннан кейін Қытай билігі Литвамен сауданың көп бөлігін жауып тастапты. Нақтырақ айтсақ, ол Қытай коммунистік партиясы Қытайдың бүлікшіл провинциясы деп санайтын ішінара танылған республиканың өкілділігін ашты. 1 желтоқсаннан бастап Қытай кедені Литвадан келетін тауарларға Қытай нарығына кіруге мүмкіндік бермей отыр. Фармацевтика, сондай-ақ лазерлік жабдықтар, электроника мен тамақ өнеркәсіп салалары зардап шегіп отыр. Сондай-ақ қытайлық компаниялар Литвадан тапсырыстарын да ала алмай әлек.
Десек те Литва Тайванмен арадағы келісімін нығайтуды жоспарлап отыр. Еурокомиссияның вице-төрағасы Вальдес Дамбревскийдің айтуынша, Қытай да халықаралық компанияларға қысым көрсетіп отыр. Литва компоненттерінен бас тартуға мәжбүрлейтін көрінеді. Әйтпесе олар Қытай нарығына кіруден айырылуы мүмкін. Қытай бұл экономикалық мәселеден гөрі саяси мәселе деп есептейді. Және дүниежүзілік сауда ұйымын сотқа беруге болмайды, өйткені ол сауда ұйымының ережелерін бұзады. Енді осы сауалды анықтау ғана қалды. Дүниежүзілік сауда ұйымға шағым түскен күннен кейін тараптар арасында 60 күндік консультациялар басталады. Егер осы уақыт ішінде жанжалды шешу мүмкін болмаса, Еуроодақ ұйымынан іс бойынша қорытынды шығаруды талап етуі мүмкін. Дүниежүзілік сауда ұйымы бұл дауды шешу үшін жылдар уақыт жұмсауы мүмкін. Осы уақытта Литва Тайванмен қарым-қатынасын нығайту құқығын қорғайды. Литва Тайванмен тығыз экономикалық, мәдени және ғылыми қатынастар орнатқысы келеді. Бұл үкіметтің бағдарламасына кірер және ешкім үшін тосын сый болмауы керек. 1971 жылға дейін Тайван немесе Қытай Халық Республикасының Қытайдың Біріккен Ұлттар ұйымындағы өкілі болды. Алайда содан кейін оның орны Қытай Халық Республикасына берілді. Тайван Біріккен Ұлттар ұйымының мүшесі 14 елмен ресми дипломатиялық қарым-қатынасты сақтайды. Ол өзінің өкілдіктері арқылы басқа мемлекеттермен тікелей байланыс орнатады. Үрілмелі маталар, жылты және ұсақ моншақтар, ең үздік жібек кестесі, Эль Сааб жасаған жарқын бейнелер екі жылдан кейін Париж подиумына оралды. Ливандық сәнгер қауіпті пандемия және Бейрут портындағы жарылыс кезінде де өзіне назар аударта білді. Оның жаңа туындылары таза ауаның тынысы секілді. Менің клиенттерім шығу жолын іздеп жүргендей сезіндім. Оларға жарқын түрлі түсті киім керек. Мен бұл оқиғаларды көптеген адамдарға әсер еткенін көремін. Көктем жаз 2022 жылы Кутюрия коллекциясы үш құрлық елдерінің мәдениетін біріктіретін жерорта теңізіне арналған. Біздің коллекцияда осындай қанық түстер қолданылған кез сирек кездесетін жағдай. Олар өмірдің әдемі және жарқыраған символы. Бұл жасыл, түрлі реңктегі қызғылт және ақ реңктер. Бұл түстердің бәрі жарқырайды. Эль Саабтың Париждегі сән апталығындағы алдыңғы шоу 2020 жылдың ақпан айында өтті. Содан кейін пандемия басталды. Бірнеше ай бойы үйлену тойлары мен түрлі рәсімдер тоқтатылды. Сән бренді тапсырыстарды қабылдауды тоқтатты. Ал тамыз айында Бейрут портында жарылыстар болды. Бұл жарылыстан ливандық дизайнердің шеберханалары мен үйі де қатты зардап шекті. Біз ливандықтар қиын кезеңдер болса, сынақты жақсы нәрсеге айналдырамыз және әрдайым осылай істейміз. Өмірде өзімізді растаймыз, керемет күшіміз бар. Көптеген проблемалар туындаған кезде жақсы өмірді іздейтін ел бар ма, жоқ па білмеймін. Эль Сааб өзінің сән брендін 1982 жылы 18 жасында құрды. Қазір ливандық дизайнердің киімдері Бейрутта, Лондонда және Парижде сатылады. Оның киімдерін Голливуд жұлдыздары да жақсы көреді. Бұл мысық орнынан тұрып өз ісімен айналысатын сәт секілді көрінеді. Алайда бұл тек супер реалистік көлемді портрет. Мұны жапон суретшісі Сате жасаған. Оның үлкен табандылығымен қоса тағы бірнеше құпиялары бар. Олар тірі мысықтар мен портреттің керемет ұқсас екенін көруге мүмкіндік береді. Түстерді ғана емес, сонымен қатар оның ерекше реңктерін көбейту үшін мен көптеген басылған жүн сатып аламын. Мысалы, менде ондаған ақ түсті реңктер бар. Мен тірі мысықтың жүні секілді әр материалды мұқият таңдап аламын. Сати алдымен мысықтың суреттерін зерттейді. Кейін кем дегенде 10 күн бойы 3D портрет үшін материал дайындайды. Ең қиыны көзді бейнелеу. Бұрын суретші оларды дүкеннен сатып алатын, ал қазір ол өзі жасайды. Пластикалық негіз алып, жартылай шыны материалды пайдаланады. Кейін бәрін қосып желімдейді. Мен оның көзін жасап отырған кезде мысықтың рухы туындыға енеді деп ойлаймын. Сондықтан бұл тапсырмаға жауапкершілікпен қараймын. Бір портретті жасау бір айға созылады. Суретші күніне 10 сағат бойы жұмыс жасайды. Сати 7 жыл бұрын бұл еңбектерін жасап бастаған. Бастапқыда бұл жай хобби болатын. Бірақ ол өз туындыларын ғаламторға салған кезде бүкіл Жапониядан және шетелдерден тапсырыстар түсе бастапты. Қазір қыздың Инстаграм және Ютуб желісінде 600 мың оқырманы бар. Суретшінің айтуынша, оның жұмысы көптеген адамдарды мысық асырап алуға шабыттандырады. Енді Сати тастанды мысықтарға арналған көрме өткізуді жоспарлап отыр. Көптеген адамдар үйсіз жүрген жануарларға баспана береді деп үміттенеді.
Қара немесе ақ, жұмыртқа немесе паста қосылған. Трюфельдер өзінің ерекше дәмімен бүкіл әлемге әйгілі. Қазіргі таңда оларды іздеу өнері халықаралық деңгейге жетті. Алғашқы өтініш берілген күннен 8 жыл өткеннен соң Италиядағы трюфельді іздеу дәстүрі ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мұралар тізіміне қосылды. Роди қаласында тіпті иттерді арнайы трюфель іздеуге үйрететін университет бар. Мұндағылар табыстың кілті иесі мен жануар арасындағы байланыс деп санайды. Джованни Манкьере декан. Бұл оқу ордасының негізін 1880 жылы оның атасы салғанын айтады. Оның айтуынша, иттерді үйрету үшін көп жыл уақыт керек. Иттер трюфельді бүгін бір жерден, ертең екінші жерден табады. Олар бірте-бірте өзі жүрген жерлерді есте сақтап, келесі жолы оларды қайдан іздеу керектігін біледі. Биыл қыркүйектің ортасында басталып, қаңтардың аяғында аяқталатын трюфель іздеу маусымы аса табысты болған жоқ. Сондықтан өнім бағасы 100 грамм үшін 500 евроға дейін көтерілді. Мамандар трюфель іздеу өнері қазірдің өзінде қорғаудың қажет ететінін атап өтті. Өсімдіктер, жер, итпен қарым-қатынасы, оны үйрету туралы белгілі бір білім жиынтығы бар. Ол әдетте отбасылық дәстүр, бірақ ауылдағы өмір өзгеріп, урбанизацияға келе жатыр. Ақ трюфельді өз бетімен өзіру мүмкін емес, сондықтан емен, ақ терек, тал және жөке сынды белгілі бір ағаш түрлері бар ормандар қажет, бірақ олардың аумағы үнемі қысқарып отырады. Трюфельді жинау маусымы 2022 жылдың 31 қаңтарында аяқталады. Осыдан кейін жемшөп жинаушылар көктемнің соңына дейін ормандарды тазартып, көбірек ағаш отырғызулары керек. Содан кейін олар қыркүйекке дейін осы бағалы жерасты саңырауқұлақтарының көбірек өсуіне үміттеніп уақыт күтеді. Мозамбик қорығындағы бұл бегемоттар бір-бірімен белсенді араласатын секілді. Бұл байланыс егжей-тегжейлі зерттеу тақырыбына айналған. Ғалымдар бұл жануарлардың өзара әрекеттесуін жақсы түсіну үшін дауысты тану технологияларын қолдануда. Бегемоттар өте агрессивті екені белгілі. Олар топ болып өмір сүрсе де байланысқа аз түседі. Десек те ғалымдар бегемоттардың бір-бірінің дауыстарын жақсы білетіндерін анықтады. Current Biology журналында ғалымдар жануарлардың шығарған дауысы мен сигналдарын анықтайтын биоакустика ойлап тапқаны жарияланды. Зерттеу барысында олар осы жануарлардың әртүрлі топтарына бегемот дыбыстарын шығарды. Үлкен еркек бегемот өз табынына тиесілі емес жануардың дауысын естігенде агрессивті әрекет етіп бейтаныс жануарды бірден таныды. Бегемоттар өте төмен жиілікте, өте төмен дыбыстарда күшті дыбыстар шығарады. Оларды көбейту үшін дауысы қатты шығатын динамиктерді әкелу керек болды. Зерттеушілер жануарлардың дыбыстары олардың қалай өмір сүретіні және өзара әрекеттесуі туралы көп нәрсе айта алады. Бір немесе екі бегемот колонкаға жақындап стандартты мінез-құлықты көрсетті, олар көң шығара бастады. Бұл бегемоттарға тән, егер дыбыстар бейтаныс болса, олар өз аумақтарын белгілейді. Дегенмен ғалымдар бір таптан шыққан бегемоттар дыбысын қосқанда бұл бегемоттар мұндай әрекет етпеген еді. Зерттеушілер бегемоттарға жойылып кету қаупі төнбесе де оларды әлі де қорғау керек дейді. Олар тіршілік ету ортасын жоғалтуда, адамдармен қақтығыстарға жиі түседі.